Ал енді Жамбыл облысына келетін болсақ, облыс жұртшылығы да бүгінге дейін белсенді атсалысып жатыр. Мәселен, ақпаратқа кезек берсек, әкімшілік орталық Тараз қаласы бүгінге дейін дауыс беру құқығына ие 514815 адам бар екен. Ал облыстағы сайлау учаскелерінің саны 461. Ал қазір тікелей байланысқа қосылайық осы Жамбыл өңірімен. Меншікті тілшіміз Сәбит Әлдебай қазір байланысқа шығуға дайын. Сәбит, баяндай беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Астана. Бүгін тек қала халқы ғана емес, жалпы Жамбыл облысы жұртшылығы өте белсенді. Қазыналы қарттарымыздан бастап кәмелетке келген жастар да осы сайлау учаскелері ашылғалы бері осында ағылып келуде. Оған қазір біз тұрған 47-ші сайлау учаскесіндегі көпшіліктің дауыс беру барысы дәлел. Мұнда 2500-ға жуық сайлаушы тіркелген. Олардың арасында өз өмірінде бірінші рет дауыс беріп тұрған жастар да бар. Ересектер жағы да баршылық. Одан бөлек мұнда еліміздің демографиялық дамуына өз үлесін қосып жүрген көпбалалы отбасылар мен жас жұбайлар да келіп жатыр. Ал осы сайлау учаскесіне былтырғы жылы елімізде өткен мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы ережептер отбасы да тайлы тұяғымен түгелдей өз таңдауларын жасауға келіпті. Яғни бірлігі мен тірлігі жарасқан бұл шаңырақтың мүшелері ұйымшыл екендігін осы жолы да тағы да дәлелдеді. Оның үстіне төтенше жағдайлар саласында құтқарушы болып қызмет ететін шаңырақтың өмір салты да өнегелі ісі де көпке үлгі екенін айта кеткен жөн. Қазір қасымда тұрған сол отбасының отағасы Толба Ережеп ағамызға сөз тізгінін берсек. Алаға осы науқанға отбасыңыз бен сән салтанатыңыз жарасып келіп қапсыздар. Сіздер үшін қаншалықты маңызды осы сайлауда дауыс беру? Иә, бүгін біз отбасымызбен осы саяси науқанға келіп өз дауысымызды бердік. Әрине, біз үшін де, біздің отбасымыз үшін де, бүкіл қазақ елі үшін де, қазақ жастары үшін де бұл сайлау өте маңызды. Қазақ еліміздің, жұртшылығымыздың бұл өркендегеннен ары қарай да өркендеп, талай жетістіктерге, биік шыңдарға көтеріле беретініне мен сенім зор. Рахмет аға. Сайлау барысын үміткерлердің сенімді өкілдері, байқаушылар соның ішінде шет мемлекет пен халықаралық ұйымдардың өкілдері қадағалауда. Олардың алаңсыз жұмыс істеуіне барлық жағдай жасалған. Ең бастысы, қолда бар мәліметтерге сүйенсек, Жамбыл өңірінде дауыс беру белсенді әрі заң талабына сай жүруде. Бізде әзірше осы, Астана сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет әріптес. Әулиеата жерінен бізбен байланысқа шыққан Сәбит Әлдебай болатын.